Достар, сәлем! Сіздермен бірге Тикет Онлайн және мен Алгерке. Мен сіздермен кино әлемдегі жаңалықтармен бөлісуге келдім. Мен тізімдегі алғашқы фильм біздің қазақстандық комедия «Жыным сол». Я, дұрыс естіңіздер, жанр емес, «Жыным сол». Бұл фильмнің сюжеті бойынша қарапайым банк қызметкері ішінде жыны бар сиқырлы құмыраны тауып алады. Және ол өзінің үш қалауын айтуға асығар емес, өткені оның армандары өте көп екен. Бірақ үлкен мүмкіндіктердің артында үлкен жауапкершілік жатқанын бәріміз білеміз ғой. Всегда осы ғой, всегда жолым болмайды. Не істесем де жолым болмайды. Бұл сыйлық қолымды қайтарма. Ойба! Әміріңе қолды қожайын. Бе, атам, молда, қаз звондаймын. Сенің үш тілегіңді орындамағанша артыңнан қалмаймын. Онда оған аягөз сындыруға көмектесесің. Сен бұрын қыздармен кездесуге барып едің? Свидание деген бізден қалған ғой. Аягөз, сен маған қатты ұнайсың. Мен сен үшін бәріне де дайынмын. Бір жүрген сорлы екенсің. Субординация сақтап сөйлесемін мен. Тізімдегі келесі ужасы жанрындағы «Ведьма реинкарнация» фильмі. Біздің басты кейіпкеріміз 13 жасар Нала қаладан ауылға өзінің әжесінің зәулім үйіне келеді. Және ол өзінің сіңілісінің ауруының себебін анықтау жолында әжесінің шын мәнінде қандай адам екенін біліп қалады. Она не причинит никому вреда. Мы скоро станем неразлучны, малышка. Что, если мама и папа никогда за нами не вернутся? Мамочка, это не наша бабуля. Мама? О, милая. Келесі фильм «Крушение». Үлкен дауылдан кейін бір ұшақ белгісіз аралға құлап түседі. Барлығы тірі қалды, бірақ бұл катастрофа тек басы болып шығады. Өткені жолаушылар өте қауіпті қарақшылардың қолына түсіп қалады. Және ұшқыш Броуди Торренс пен жолаушыларға тек қауіпті қылмыскер Луи Гаспар көмектесе алады екен. Филиппинская армия туда даже не сунется. Часы тикают. Важна каждая минута. Каждая потерянная минута — это чья-то жизнь. Ребята, подождите! Ребята, стойте, стойте! Мы не знаем, кто это. Вернитесь! Слушайте внимательно, это срочно. Я капитан Броуди Торренс. Келесі бізде ужасы жанрындағы «Заговор дьявола» фильмі. Бір биотехнологиялық лаборатория ұлы тарихи адамдарды клондап үйреніп алған екен, және осы клондардың аукционы жүргізіледі. Бірақ бұның артында тұрған адамдарды қызықтыратын тек қана ақша емес, себебі олардың басты мақсаты Иисус Христостың клонын жасау. В войне ангелов Михаил победил Люцифера и приковал его к скале в аду. Лора, как у тебя дела? Хорошо. Ты хотел что-то показать? Туринская плащаница. Самый известный и самый священный артефакт в мире. Искусство отражает наше прошлое и предвосхищает будущее. Если бы не Михаил, Люцифер поглотил бы нас всех. Және тізімдегі соңғы «Мумиёшки» мультфильмі. Мысыр мумиялары жердің астында бір құпия қалада өмір сүреді екен. Біздің басты кейіпкерлер олар үш мумия, ханшайым, арбашы және оның інісі және қастарында қолтырауын бар екен. Олар бір үлкен саяхатқа жолға аттанады, бірақ ойда жоқта Лондоннан бір шығады. Обручальное кольцо, Мефер! Тот мужчина, он забрал кольцо. Чтобы вернуть его, нам нужно отправиться в мир живых. Класс! Настоящее приключение! Как красиво! Достар, осы видеоны соңына дейін көріп шыққандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Әдеттегідей осы видеоға лайк басып, біздің каналға жазылып кетіңіздер. Ал мен сіздермен келесі аптада көрісемін!